Шоманайлар республикамыз райондарының арасында біріншілерден болып, үлкен Наурыз байрамын бастап жіберді. Әлбетте, хауа райы біраз бұлтлы, жауын жауып отырды, бірақ бұл халықтың көңіл кейпиятына еш әсер етіп отырған жоқ. Себебі халқымыз тек Шоманайлар емес, бүкіл республикамыз халқы Наурыз байрамын сағынышпенен күткелігі олардың жүздерінде көрініп тұр. Түркмен кілеміндей жердің жамалы, тарихыңның дастаны бар Шоманай. Сен ақында Жұмабай Жырау Базаров, осылай жырлағанда шайы Жолубай Сметов, менеттен рахат табаман десең, жақсы елат қай жерлерде бар десең, қол бұлғап шақырып алар Шоманай деп, даңқыңды дасталарға бітті. Көп мүлетлі халқыңды өр көкірек десе, садалығы бар. Менеткеш қолы гүл өнерментлерін тоқыған кілемлерін теңсіз. Өрсіңде ат шауып, киік қашып, кең жазық даламықларыңды бүгін Наурыз нәпес тарал. Алмақта. Мамы даласы Ғысқан халайық бүгін сен тәріпке қарай бағдар алды. Себебі Шоманайдың Наурыз қуаншылары республикамыз бойлап жиналған мейманларды әйне осы жерде қарсы алды. Шүлен қазаларды сүмелеклер қайнады, тілілерді жақсы тілеклер, кеуілерді жаңа үмітлер еледі. Пүткіл әлемге Наурыз қуаншылары енді. Бүгінгі күнде 55 мыңнан астам көп мүлетлі халықты өз бауырында бірлестірген Шоманай районы тұрғылары бүгін қандай табыс, қандай жетіскелікке ерскен болса, оны ғаресізлікпенен байланысты деп біледі. Мүлі өздігіміздің қайта тікленуіне үмкәнят жаратқан ғаресізлік жемісілері бүгін Наурыз байрамының белгіленуінде де өз ахметін таппақта. Халықтың байрамды шөлкемлескелікпенен өткеру, ұрпадет дәстүрлерімізді бекемлеуге болған ұмтылыслары жоғары. Эссаламу алейкум, байрамыңыз құтлы болсын. Уалейкум эссалам, сізе де байрамыңыз құтлы болсын. Енді бүгін күнәшлі Өзбекстанымызда, Қарақалпақстанымызда, Шоманай районымызда ұлы той, ұлы байрам, Наурыз байрамыңыз семіңізде құтлы болсын ұдайым. Ата-бабамыздан келген ұлы байрам, Наурыз байрам. Бі әхлі мұсылманың ұлықон тәзіл байрамы. Тәзіл байрамыңыз семіңізде құтлы болсын. Күнәшлі Өзбекстанымызда, Қарақалпақстанымызда дүрлі милләт яшайды. Көп милләтлі Өзбекстанымыз. Бір ата бір енеден доған ял болып яшайыз. Ине соның арасында біз түркмендер ем яшайыз. Наурыз байрам жыл байылдан қой байрамлар жатырлар екен. Ұлықан томашай не екен Наурызда дерваз құрылып жатыр, ат шапылып жатыр, бақшылар айтып жатыр. Ине екен соңлар ялақ. Саланчақлар ұшылып жатырын екі көр, шылыр ялы көріп беріп тұр, ұдайым шылыр ялықтан айырмағай ұдайым, күнәшлі Өзбекстанымыз әбәді болсын. Біздің мемлекетімізде осы Өзбекстан отанымызда көп мүлетті қалық жасайды. Солардың ішінден біздің мектебіміздің өзінде өзбек, қарақалпақ, түркпен, қазақ бәріміз біргелікте мінекей жұмыс жасап келдік. Бүгін қыздар, жігіттер айтысы композициясын алып келіп отырмыз. Той мерекелерімізде көптеген мысалға беташарларды қазақ ұлтына сай қылып өткіземіз, бесік тойлар өткіземіз, және тұсау кесер тойлар, сүндет тойлар барлығында алып өткізіп барып жатырмыз. Бұның мүмкіншіліктерді жаратып беріп жатқан Өзбекстан Республикасының президентіне көп-көп рахмет. Өзара бірлік, шүкіршілік, мақтаныш байрам салтанаты район халқының міне осындай сезімдеріне бай болды. Кең жәмеетшілік уәкілдері сөзге шығар екен. Ең алдыменен Наурыздың мүлейлігіміздің енжайуы, ұрпадет дәстүрлеріміздің кейінгі әулетқа жеткеріліп берілуінде тұтқан орнына тоқталды. Байрам құттықлаулары һәм қуанышлары район таланттылары һәм республика көркем өнер шеберлерінің атқарымындағы концерт бағдарламасыменен ұласып кетті. Наурыз, тынышлық, бірлік, достық, отанға сүйіспеншілік темалары концерт бағдарламасында қосық болып жаңылады. Міне бүгін Шоманай районымызда үлкен Наурыз байрамдарын өткеріп жатырмыз. Біздер Тазабазар мәхәллесінің тұрғынымыз. Міне көшемізбенен бәріміз байрамға асығып, балалар шағамыз бәріміз келіп тұрмыз, қуаныштымыз. Құдайым сол Наурыздан Наурызға, байрамдардан байрамдарға жеткере бергей. Жылғы байрамларымыз өткендегіден жүде күшлі, қызықлы, әмі затлар бар. Күреш бар ма, түрлі ойлардың бәрі бар, атшапыстар бар. Жүде қуанышылмыз. Атызларда еткен жаңлар, көрген көздің отын алған. Шыманайдың көз алымын. Наурыз.
көз. Бүгін мемлекетіміздің барлық аймағында қосық болып жаңылап отырған бұл мұқаддес сөз. Ата-бабаларымыздың арзу үмітлерінің әмелге асуы. Бүгінгі тынышлық паруан тұрмысымызбен байланысты болғалықтан да, ол айтылғанда инсанда өзгеше рух, кейпият пайда болады. Байрам қуанышларынан түрлі спорт ойындарында орын алды. Әсіресе атшабыс Наурыздың жарасыға. Солықтан әйне атшабыс бүткіл халайықтың итібарын ұрлады. Жүзден жүйрік мыңнан тұлпар шығады деген осы болса керек. Бағдат лақаплы ат Нүкістен келіп бас байрақты іліп кеткенде көпшілік таңлай қағып қалғаны анық. Осы күні Наурыз тамашалары ұзақ дауам етті. Халықтың кеуіл қошы, Наурыз таратқан жағымлы нәпес барлық ауыл аймақларды аралап кетті.